Қазақ халқы ертеден ұрпағына бала тәрбиесіне көп көңіл бөлет. Сондықтан балаға қатысты наным сенімдер мен салт дәстүрлер өте көп. Шілдехана жасау, қырқынан шығару, ат қою мен тұсау кесу секілді дәстүрлер күні бүгінге дейін үзілген емес. Наурыз мерекесі қарсаңында Көкшетаудағы салтанат сарайында тұсау кесер рәсімі көрсетілді. Қазақтың игі дәстүрімен алдымен шашу шашылды. Кейін ақ жаулықты әже ақ батасын берді. Сәбидің аяғына дәстүрге сай ала жіп байланған. Бұл қазақ ырымында нәрестенің болашақта түсу жолмен жүріп, адал еңбек ету үшін жасалады. Кейін тұсауы кесілген баланы жайылған ақ кілем үстімен жүргізеді. Ал кілемнің үстіне кітап, қамшы, аспап секілді түрлі заттар қойып, сәбиге таңдатады. Ол қайсысын таңдаса, сол салаға бет бұрады деп есептеледі. Ертеде бұл тұсау кесудің бір мәні еліміздің үлкен әжелері, қариялары тұсау кесіп, жолы ақ болсын, шалынбай жүрсін әрқашанда деп, бала тез шауып кетсін деп тұсауын кескен болатын. Қазіргі күні енді барлығы заманауи салт-дәстүрге айналып келе жатыр. Әр отбасы өзінің жаңа туған сәбиінің талып-тұлып етіп аяғын басқан шақта тұсауын кестіріп, өзінің таңдаған, өзінің жанына жақын жандарын тұсау кесу рәсіміне шақырып, бүгінгі күні мінекей куәгер болып отырмыз. Өзіміздің осы сәбилерімізге жарқын болашақ тілеймін, бақытты балалық тілеймін. Тұсауы кесілмеген бала сүріншек, болашақта жығылғыш болады деген пайым бар. Ал тұсауы кесілген бала біреудің ала жібін аттамайтын адал, жолы ашық азамат болады деп санаған. Жалпы шара аясында үш сәбидің тұсауы кесілді. Солардың бірі Нұрмағамбетовтер әулетінің Саида бүлдіршіні. Наурыз мерекесі құтты болсын, ұлыстың ұлыға бәріне тек бақыт, молшылық әкелсін. Ұлысының ұлы күніне орай, міне осындай шараға қатысып жатырмыз. Бүгін салт-дәстүрлер күніне орай Саида қызымыздың тұсауын кестік. Тұсауын апасына кестірдік. Апасы сияқты сондай жан жақты, көпшіл болсын деп, үнемі жүгіріп жүрсін, сондай көп нәрсені біледі апасы, сол апасына тартсын деп ырымдап апасына кестірдік. Өзі өміріміз балада жылан басталады, сол қадамдары құтты болсын, үш баланы тұсауын кесті, бала шағалары бақытты болсын, өздері жақсы азамат болсын, қылықтарымен, әйеліне қалаулы азамат болып, ертен биіктен көрсін балалар, тек қана жақсылық мейрам құтты болсын. Айта кету қажет, баланың тұсауын, баланың өмірі қайшыланып қалмасын деп, қайшымен емес пышақпен кескен. Самал Ысқақова, Сабырбек Шериязданов, Көкше ақпарат.